Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен осындай балалардың туған күніне арналған тәттілер жиынтығын жинап көрсететін боламын. Жасалуы өте оңай, балабақша жасындағы балаларға керемет эмоция сыйлайтын жиынтық деп айтсам болады. Мен жиынтыққа осындай Милка бисквитті тоқаштарды және агуша соктарды пайдаланамын. Коробка картонынан 20 диаметрлік 2 шеңбер және 28 диаметрлік 2 шеңбер кесіп алдын ала дайындап алдым. Және ені 9 см, ұзындығы 86 см 2 ұзын жолақ кесіп алдым. Маған керекті заттар осындай әдемі бантик және жылтыр қаптайтын қағаз, двухсторонний скотч және қарапайым скотч қажет болады. Кесіп алынған коробка картондарымыздан двухъярусный торттың пішінін скотчтың көмегімен жинайтын боламыз. Кесіп алынған осындай ұзын жолағымызды жақсылап майыстырып шығамыз дөңгелек пішінге келу үшін, және ұзынынан скотчты жартылай скотчтап дайындайтын боламыз. 28 диаметрлік шеңберімізге осы дайындап алынған скотчымызды айналдыра жапсырып шығатын боламын. Мен картон қағаздарында қимас бұрын ең алдымен домалақ пирог пісіретін формаға агуша соктарды тізіп қанша диаметр болатынын көріп шықтым. Ұзын жолағымды домалақ шеңберіме айналдыра жапсырып шықтым. Осы жерге маған сәл 3,5 см жетпей қалды. Өлшеп алып, кесіп жапсыратын боламын. Соктарды астыңғы бөлігіне қойған ыңғайлы болады, және 28 см шеңберімізге 13 штук сок сиятын болады. Қалған 2 сокты ең жоғарғы бөлігіне қоятын боламын. Картон қағазыңызды қиып алмас бұрын өзіңіздің алған тәтті мен согыңыздың ені мен ұзындығын өлшей отыра соған сәйкестендіріп кескен дұрыс болады. Осы жиынтықты 15 балаға арнап жасап жатырмын, яғни 15 сок, 15 тәтті бәліш. Енді ұзын жолағымды жапсырып болғаннан кейін бетіне тағы 28 диаметрлік шеңберімді қойып, скотчтың көмегімен барлығын жапсырып тастайтын боламын. Тәтті мен сокты өз қалауыңызша алуға болады, және осы қорапты домалақ емес 4 бұрыш пішінді етіп жасауға болады. Мен осылай шеңбер етіп жасағым келді. Мінекей, мен барлығын скотчтап болып қалдым. Менде осындай форма дайын болды, астыңғы бөлігі. Енді үстіңгі бөлігін дәл солай етіп жинап шығатын боламын. Үстіңгі бөлігі 20 диаметрлік шеңберден жасалды. Оны да жасап дайындап алдым. Енді екі форманы бір-біріне двухсторонний скотчтың көмегімен біріктіріп жапсыратын боламын. Двухсторонний скотчты осылай 7-8 см-дан 2 жолақ кесіп алып, 28 диаметрлік шеңбердің үстіне жапсырып, енді оның үстіне 20 диаметрлік форманы қойып, үстінен сәл басатын боламыз. Астыңғы 28 диаметрлік формамызға үстіңгі 20 диаметрлік формамызды жапсырған кезде дәл ортасында тұру керек. Себебі қазір тәттілерімізді жапсырған кезде шетке шығып әдемі емес болып көрініп қалады. Енді астыңғы бөлігіне соктарды двухсторонний скотчты кішкентай етіп кесіп алып, сокымыздың жоғарғы жағына алдыңғы бетіне жапсыратын боламыз. Артыңғы бетінде соктың трубочкасы тұр. Трубочка жылынып кетуі мүмкін, сондықтан алдыңғы бөлігіне жапсырған дұрыс болады. Міне двухсторонний скотчымды осылай етіп барлық соктарыма жапсырып дайындап алдым. Енді соктарды бір-біріне жақындатып жапсыратын боламын. Соктарды болғаннан кейін Милка бисквиттеріне де дәл солай етіп двухсторонний скотчты артқы жағына жапсырып дайындап алатын боламын. Үстіңгі 20 диаметрлік формамызға 14 Милка бисквитін жапсырып шықтым. Үстіңгі жағына 2 сок және 1 Милка бисквитін қатарластырып қойдым, және сәндік үшін осындай қалған орынға бантикті қоятын боламын. Бантикті жинап, осылай астыңғы жағынан 2 рет байладым. Бантигім орнынан жылжып кетпеу үшін кішкентай скотчтармен жан жағынан жапсырып шықтым.
Осы бантигімізден шығып тұрған ұзын екі жіпті Милка бисквитімізға айналдыра сәндік үшін байлап қоюға да болады. Осымен жиынтығымыз дайын болып қалды. Енді сыртына әдемілік үшін сыйлыққа арналған арнайы пакетті кигізетін боламыз. Балаңыздың туған күніне осындай ерекше жиынтық жасап, балаңыз бен достарына ұмытылмас көңіл күй сыйлаңыз. Егер сізге видео ұнаса, лайк басып, комментарияға өз пікіріңізді қалдырыңыз. Сыйлық пакетімді осылай көк лентамен байлап алдым, себебі ішіндегі менде көк бантик болғаннан кейін бір түстес болсын дедім. Және сыйлық пакетіміздің бұрыштары шығып тұрмас үшін білдірмей бір шетке қарай жабыстырып қойдым. Сіздер де жасап көріңіздер, жақындарыңызды қуантыңыздар. Сіздермен болған Ұлданай. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.